Көрдіңіздер ғой, міне, міне, міне. Екі алдыңғы сиденье мен артқы сиденье, алдыңғы сиденье екі ортасы қандай кеңшілікте жатыр. Иә. Енді артын ашып көрейік, достар, біз артын көрмедік. Қазір артын ашып көреміз. Иә, міне. Бізде міне артын ашып көрейік. Міне бізде мынау Subaru деген автокөлігіміз. Осы Subaru. Міне. Міне, көрдіңіздер ғой, толық көрінді ма? Себебі мына автосалонның бәрі, жан-жағының бәрі айнада, сол себепті мына дұрыс көрінбей жатыр міне. Міне, міне, себебі жан-жақтың бәрі мына жақта, мына жақта айна міне. Көріп тұрсыздар ғой, бәрі айна болғасын. Бәрі міне теректерден де жарық түспей тұр онша. Иә, артын мен қазір астын көрсетейін сіздерге, достар. Қолымнан келгенше астын. Міне, достар, асты көрінді ма? Міне. Көрініп тұр ма, достар, бәрі? Арты былай қарағанда, арты былай нелеу болып көріне ме? Аласалау ма? Не? Осындай, достар. Осындай бізде. Енді біз мынасын несін көрейік ашып. Міне ашылды бізде, достар. Міне ашылды. Көріп тұрсыздар, ашылды. Өте жоғарыға ашылады екен, өте биікке. Өте биікке. Мына жер жақсы екен, былай ұстап жабатын. Иә. Қолмен жабамын десең, қолмен жабуға болады, болмаса мынаумен электрический жабуға болады. Мынау пластмассы бәрі бізде айнала толық. Иә. Міне арты бізде мынадай, достар, арты. Өте өте керемет екен. Міне, өте керемет. Міне бізде арты мынау. Бұл не крючок ілдіретін. Өте жақсы. Бұл не? Бұл бірдеңе. Бұл сиденені, артық сиденені нететін ғой. Иә. Бұл артық сидене ысырылады мынаны неткен кезде, достар, мынаны тартқанда. Міне. Міне көрініп тұр, міне. Мынаны тартқан кезде артқы сидене мына спинкасы алдыға қарай жатады, сол кезде мынау ровно тең болады екен, сол кезде жүк салғышқа, жүк салғыш үшін мына бәрі ровный былай тең болады екен. Иә, сондай. Мынау былай тартып былай қоюға да болады, міне көрдіңіздер, достар. Иә, мынаны и былай түсіріп те қоюға болады былай, міне. Достар, өзіңіз көрдіңіздер, міне тастап та түсіріп те былай қоюға болады, міне. Міне камерама нетіп тұр ма, міне. Мына жерде міне, міне мына жерінде ашылатын бар. Былай ашамыз біздер бұны. Шыққанда мына жерінде ілдіргішін қазір ілдірмей сіздерге бір жақсылап түсіндіріп көрсетейін, міне. Артын былай аштық, міне, достар, біз. Артын былай аштық міне. Артын ашып міне. Достар, не көрдіңіздер ғой, мына жағы бізде өте жақсы, өте удобный нәрсе екен бір. Маған өте ұнап қалды, себебі менің өзімде Грантам бар, Грантамның ондай не емес қой былай. Енді Гранта мен Субаруды теңдестіру енді ақылға сыймаса керек, бірақ сонда да өзім ұнап қалған, өзім мына нелеріміз айта алмай жатқаным ғой, сыйдыра алмай жатқаным міне, мынау да керемет. Мына қараңызшы, өте тіпті керемет. 20.03.31 дей ма, не дейді мынау? 20.03. Анау нені білдіреді анау, достар, анау? Көріп тұр ма? 20.03.31, мен оны білмедім не екенін. 2020 жыл 31 март болса керек мынау, иә, солай болса керек міне. Міне. 2020 жыл 31 мартта шыққандай или мына не? Ол әр несі әртүрлі болып шығады ғой, достар, енді. Несі олай. Мынау жаңағы неміз бізде запаскамыз, запаска міне 215 60 R 17. Мында неміз домкрат бізде. Мына жаңағы неміз тартатынымыз мінде көріп тұрсыздар, міне баллон кілт мында бізде, мына отверка мінде бізде бәрі бар міне осындай, достар. Иә. Қазір мен мынаны бір іліп алайын жақсылап. Міне былай жабылады, достар, міне. Былай жабылады, достар, міне. Сонымен мынаны қазір міне кнопкасын басамыз. Міне. Өзі жабылады былай. Басқа да бізге адамдар келіп тұр міне. Достар, көріп тұрсыздар, өзі жабылады міне. Өзі жабылады. Міне, осындай. Іштен де ашуға болады, мына жерден ғой. Жоқ, иә. Іштен де ашуға болады. Өзі ашылады, өзі жабылады. Өзі ашылады, өзі жабылады. Ана жерінде кнопканы басып жібер, кнопканы басқанда өзі жабылады. Әне өзі жабылды, достар, міне. Иә, өте керемет. Міне көріп тұрсыздар ғой. Иә, тіпті нетуге сөз жоқ, міне. Міне мына автокөлік бізде Субару деген. Иә. Осындай, достар, бізде. Иә, осы. Мынандай міне, достар. Мына жерінде алдында бір мынауын да сіздерге көрсете кетейін. Мынау алдында мынау бізде камера болса керек, мынау меніңше камера болса керек, мынау міне камера болса керек мынау. Трейд ин, міне подробности мына жерде. Яғни міне несі бәрі жазулы мына жерде міне. Камера бар екен міне, достар, алдыңғы камера міне. Көрініп тұр ма міне? Міне. Алдыңғы камера көрініп тұр ма міне? Тіпті да екі камера бар екен міне, екі камера. Керемет, алды да. Әне көрдіңіздер ғой, екі камера. Екі камера бар анда. Жолдың мына шетіндегі сызықты белгілейді, анау мына шетіндегі ортада камера бар әне. Ортада камера бар. Иә, осындай. Осы бізде Subaru Outback, достар. Иә. Алдағы уақытта каналымда қалыңдар, достар. Алдағы уақытта тағы да көптеген автокөліктерді осылай толық және кең көлемде мен сіздерге обзор жасап айтып беретін боламын, достар. Иә, каналымды соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Иә, біздің осы қазақша каналымызды таратуға бүкіл Қазақстан бойынша өзіміздің қазақ бауырларымыз бәрі көруіне, таратуына қол ұшын берсеңіздер, достар, міне, иә, сол WhatsApp пен түрлі әлеуметтік желілермен желілер арқылы таратып, каналымыздың кеңеюіне, достар, өздеріңіз жәрдем беруіңізді сұраймын сіздерден. Иә, иә, подписчик жинап, иә. Мен онда осымен немді аяқтайын, міне, Subaru автосалоны, міне, Көл авто Ақтөбе қаласында. Міне біз міне Ақтөбе қаласында. Иә. Өте өте керемет, өте керемет. Иә, өте керемет. Мен мына жерді көрсетейін міне сіздерге. Міне. Міне. Иә. Міне автосалонның іші, жалпы іші мынадай міне. Салонның жалпы іші бізде. Міне көптеген адамдар келіп жатыр мында. Мына жерде де мынандай. Иә, достар. Сонымен проходимости поминальной системы. Ана төбесіндегі жазуларды оқып тұрмын мен міне достар. Төбесіндегі жазуларды. О, бұның бір жақсы жері, мына жерінде де не бар екен достар, мына қараңдар. Яғни мына жерінде де, мына жерінде де камера, камера міне. Мына жерінде де камера бар бізде, көрдіңіздер ғой. Бұл жерде де камера бар екен. Дискілерді көрсеттім мен сіздерге достар, тағы астын тағы бір қатар көрсетіп жіберейін сіздерге. Достар, асты көрінбейтін шығар, енді көрінбейді, асты бізде көрінбейді. Міне, достар. Шолуымды аяқтайын онда достар. Каналымды ары қарай кеңеюіне атсалысыңыздар онда достар. Алдағы уақытта каналымда қалыңыздар. Иә, каналыма жазылмағандар болса жазылыңыздар. Мен әлбетте міндетті түрде достар алдағы уақыттар басқа да автокөліктерді толық шолу жүргізетін боламын. Қазірше аман болыңдар достар.